Еурокомиссия одаққа мүше Венгрия, Польша және Чехия елінің үстінен Еуропа сотына шағым түсірді. Аталған мемлекеттер көші-қон келісімі бойынша өз міндеттерін орындамаған. Оған қоса Венгрия билігінің ел аумағындағы үкіметтік емес ұйымдар мен университеттерге қатысты қабылданған заңы да Еуропалық одақтың ортақ ережесіне қайшы келеді. Сондықтан Еурокомиссия мәселені шешуге кіріскен. Ресми Будапеш сәуір айында елдегі еуропалық емес университеттерге қатысты жаңа ереже қабылдады. Ал 16 маусымда Венгрияда орналасқан үкіметтік емес шетелдік ұйымдар осы елде тіркеліп, қай мемлекеттен қаржы алып отырғаны туралы ақпаратты билікке мәлімдеуді міндеттейтін заң қабылдады. Директорға қарағанда бұл елдегі ұйымдарға 24 мың еуро сырттан құйылады. Ел президенті Янош Адердің айтуынша, жаңа заң үкіметтік емес ұйымдардың жұмысына кері әсер етпейді. Есесіне, билік сырттан келетін қаржыны бақылауда ұстайды. Ал Еурокомиссия мүшелерінің айтуынша, заң еуропалық ережеге қайшы. Бұл мәселеде біз Венгрия билігінің ұстанымымен келісе алмаймыз. Еуроодақ заңнамасына қатысты болғандықтан, таңдау басталам дегенше олармен бір мәмілеге келуге тырысамыз. Одаққа мүше барлық мемлекеттер ортақ талапты мінсіз орындап жатқанына көз жеткізуіміз керек. Енді мигранттар мәселесіне келсек. Чехия, Польша және Венгрия елдері Еуроодақ келісімі бойынша бөлінген босқындарды қабылдаудан бас тартты. Аталған үш мемлекет үшін босқындар мәселесі бойынша даудамай туатыны күтпеген жағдай емес. Өйткені сөз таластырып келе жатқалы көп болды. Чехия, Польша және Венгрия билігі бас сауғалап келіп жатқандардың басым бөлігі мұсылман екенін алға тартты. Ал жергілікті халық христиан дінін ұстанады. Сондықтан алауыздық туындауы мүмкін дейді. Айтуларынша, бұл елдегі тұрақтылық пен тыныштыққа қауіп төндіреді. Талғатбек Абдығожаев, Мақсұт Меделханов, хабар 24.